Гаруда Висну Кеншана Бали аралының оңтүстігінде орналасқан ескерткіш. Тас мүсін көлемінің үлкендігі бойынша әлемде 3-ші орында. Ескерткіш тұрған саябақтың жалпы аумағы 240 гектар. Мәдени кешен бірнеше бөліктен тұрады. Гаруда Висну Кеншана атты монументте ескерткіштеміз. Бұл жерге келген кезде кіру үшін мынандай сары жолақтағы орамалдарды белге байлау керек екен. Осы елдің салты бойынша біз енді қазір монументтің өзіне барамыз. Саябақ пен ескерткіш авторы Ньюман Нуатер. 1997 жылы іргетасы қалана бастаған уақытта қаржылық қиындыққа тап болып, құрылысы тұралап қалады. Тек 21 жыл өткен соң ғана 2018 жылы тұсау кесілді. Гаруда Висну Кеншана тек Бали аралының ғана емес, бүкіл Индонезияның мақтанышы. Мәселен, мүсіннің тек басын жасау үшін 3000 тонна мыс пен жез жұмсалған. Бұл нысанның негізгі бөлшектері Индонезияның Бандун қаласында дайындалған. Монументтің ені 64, биіктігі 121 метр. Ол ақштағы әлемге әйгілі бостандық ескерткішінен 30 метрге жоғары. Салмағы 3000 тонна. Бұл әлемде жалпы көлемі бойынша 3-ші орын алатын ескерткіш. Неке біздің қарсы алдымызда тұр. Ескерткішке барар жолда қаз қатар орналасқан жартастар туристердің сүйіп торына айналған. Тағы бір керемет ескерткішке барар жолда осындай жартастар бар. Енді жартастар, егер естеріңізде болса, «Лабиринт» деген фильм бар. Сол фильмді еске түсіреді. Бір жағынан бойда қорқыныш сезімін ұялатуы мүмкін осындай жерге келгенде. Алайда жылы жүзбен қарсы алатын қонақтардың, жергілікті тұрғындардың кейпі ол қорқынышты сізден сейілтеді. Сондай-ақ ескерткіштің бірінші қабатында Бали аралының өнер музейі және конференция залы бар. Алдағы уақытта паркке фонтан мен бассейн салу жоспарлануда.